Хабарымызды жалғастырамыз. Тәртіп сақшылары мен сот орындаушылары бір күндік борышкер жедел алдын алу шарасы барысында тұрғындардан 5 миллион теңгенің айыппұлын өндіріп алды. Аталған соманы қарызгерлер айлап жылдап төлемей келген. Борышкерлерді тәртіпке шақыру шарасы тамыздың 7-сіне дейін жалғасады. Борышкер жедел алдын алу шарасы облыс аумағында тамыздың 5-і бастау алған. Рейттің алғашқы күні оған әкімшілік полиция басқармасының 375 тәртіп сақшысы, 28 сот орындаушысы және 112 бірлік автокөлік жұмылдырылды. Олар ортақ базаға аты жөні енгізілген 1300-ден астам борышкердің тұрғылықты мекен жайына барып, жауапкершілікке тартты. Нәтижесінде 1 миллион 268 мың теңгенің айыппұлы өндіріліп алынды. Осы тұста автоураган атты жылжымалы кешеннің көмегі орасан. Кезекті рейт барысында Мир көшесіндегі семейный сауда үйінің маңында аталмыш автоматтандырылған жиенің арқасында 26 жастағы жүргізуші ұсталды. Оның мойнында 3/1 өтелмеген қарызы бар. Был установлен сотрудниками полиции. Жылдамдықты шамадан тыс асырып, бағдаршамның алдындағы белгіленген ақ жолақтан өтіп кетіп, бірнеше рет жол ережесін бұзғаным есімде. Оны мойындаймын. Сол үшін жеке басыма айыппұл салынғанын да білемін. Алайда оны төлеуге мүмкіндігім жоқ. Сондықтан уақытынан кешіктіріп алдым. Маған инспектор уақытылы төленбеген айыппұлдың сомасына 20% өсіп пұл қосылып отыратындығын түсіндірген. Сондықтан басқаларына айтарым, қарыздан дер кезінде құтылған абзал. Полиция өкілдерінің айтуынша, қарызын ұзақ уақытқа созған борышкер қанша жерден қашып құтылам десе де, міндетті түрде жауапкершілікке тартылмай қоймайды. За 7 месяцев текущего года. Осы жылдың 7 ай ішінде облыс аумағында 6700 борышкер тіркелді. Түрліше себептермен әкімшілік құқық бұзушылықтар жасаған, оларға жалпы сомасы 72 миллион теңгені құрайтын айыппұл салынған болатын. Бүгінде борышкерлерге қатысты іс мемлекеттік және жеке меншік сот орындаушыларының қарауында жатыр. Заңда белшесінен басқандар мемлекет алдындағы қарызын барлық банктерде немесе электрондық үкімет порталы арқылы өтей алады. Облыстық борышкер жедел алдын алу шарасы тамыздың 7-сі аяқталады. Алайда әкімшілік айыппұлынан дер кезінде құтылмаған тұлғалардың есігін сот орындаушылары күн сайын қағатын болады. Берік Қасен, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.